Астана күні қарсаңында ғана Көкшетауда қоныс тойын тойлаған 500 отбасы екі аптадан бері жарық пен суға жармай отыр. Ондағы 135 отбасы көп балалы, мүгедек және әлеуметтік жағынан аз қамтылғандар. Қолжетімді баспана мемлекеттік бағдарламасы арқылы пәтер кілтін облыс әкімінің қолынан алысымен әр жерде пәтер жалдап жүрген жұрт артынып-тартынып көшіп келген. Енді күнделікті қажетті суы мен жарығына зар болып отыр. Құзырлы орындардан көмек сұрағанмен тұрғындар жанайқай шенеуніктердің құлағына жетер емес. Дүркіреп өткен Астана күні көкшетаулықтарында есінде қалды. Мұнда 500 отбасы қоныс тойын тойлады. Әсіресе баспанаға зәру 135 көпбалалы отбасы мен мүмкіндігі шектеулі жандар облыс әкімі Мәлік Мырзалиннің қолынан пәтер кілтін алып жүрегі жарыла қуанған. Олардың арасында кеше ғана жасы 80-ге толған Жасұлан ақсақал да бар. Саналы ғұмырын ауыл шаруашылығына арнаған еңбек ардагері осы пәтерін 20 жыл күтіпті. Енді қол жеткенде қараңғылыққа қамалдым деп өкпелі. Бесі күні кірдім, кілтті алған күні. Содан бері не су жоқ, не свет жоқ. Қараңғы жерде тұтанғы кешкі тамағын ішінде жатам бүрісіп. Ал енді бүкіл халық солай мінекей қазір. Су да жоқ, свет те жоқ. Әрине жарық болмаған соң лифт те істемейді. Сондықтан арбаға таңылған мүгедектер мұнда қоныстан алмай жүр екен. 15-20 жыл сарыла күтіп қол жеткізген баспаналарында газ да болмай шықты. Амалы таусылған тұрғындар 9 қабатты үйге газ баллондарын тасып әлек. Шенеуніктер кілтін тапсырған соң бізді ұмытып кеткен сыңайлы, дейді тұрғындар. Бұл мына жақ қалғандары, мен екінші топта мүгедекпін. Суды тасумен уже шаршадым енді. Қашанға тосамыз? Не, балалары бар, келет кетет. Сендіріп кетет, бүгін келеміз, ертең келеміз. Ешқандай көмек не беріп жатқан нелері жоқ мазақ қылғандары. Жаңадан бой көтерген Сарыарқа ықшам ауданы қаладан шет орналасқан. Сондықтан су мен газ тасу әсіресе мүмкіндігі шектеулі жандар үшін қиыншылық туғызып отыр. Ал әкімдіктегілер үй тапсырылды, енді қалған тұрғындардың өздері реттеуі керек деп отыр. Водоснабжение и энергия. Су және электр қуаты ол үйлерге дейін келіп тұр. Енді тұрғындар өздері коммуналдық қызметтермен келісімшарт жасау керек. Есептегіш құралдарды пломбалау тиіс. Бұл жұмыстармен жаңадан құрылған тұрғын үй кооперативі айналысады. Біз өз жұмысымызды істедік. Ал жаңадан құрылған мегасервис пәтер иелері кооперативіндегілер жұмыстың енді қолға алынып жатқанын айтады. Сөздеріне сенсек, кешігуге себеп есептеуіштердің жарамсыз болып қалғанымыз. Қазір жаппай есептегіш құралдарды ауыстыру басталыпты. Ал газ мәселесі тұрғындардың 70% қоныстан байынша шешілмек емес. Пәтер кілтіне балаша қуанғандар көңілі осылайша су сепкендей басылған. Қазірде үйдің сапасына да көңілдері көпті. Себебі алғашқы жауыннан соңақ жоғары қабаттағы пәтерлердің төбесінен су сорғалаған. Айзат Тұрғынбекқызы, Виктор Полянный, КТК, Көкшетау.